Армысыздар құрметті отандастар. Бүгін біз қазақтың Жалайыр руы жайлы ақпарат беретін боламыз. Жалайыр руы. Байырғы кезде бұл қауымның саны аса көп болған, және олардың әрбір тармағының өз әмірі және басшысы болатын. Шыңғыс ханның дәуірінде де, қазірде де Тұран мен Иранда бұл рудан шыққан көптеген әмірлер болған, және қазіргі күнге дейін бар деп баяндалады. Қазірде бар деп айтылуының себебі, бұл кітап 1316 жылы Парсы жерінде жазылған болатын. Соған сәйкес, сол уақыттарда да жалайырлардың сол мекендерде әмірлер, басшылық қызметтерін атқарғаны көрсетілуде. Айтылуынша олардың байырғы жұрты Шыңғыс ханның ата жұрты болып табылатын Қарақорымда болған дейді. Олардың ықыластылығы сонша, олардың кейбірі ұйғырлардың жерлеріне көшіп барған. Шыңғыс ханның дәуірінде жат тармағынан шыққан барлық жалайыр руы ішінде өте атақты да, абыройлы Мұқалы Гоян деген тұлға болған. Ол адамды Шыңғыс хан әскерінің сол қанатының бәрі мойындайтын еді, және оның ұрпақтарын Гойон лақабымен атайды. Мағынасы Қытай тілінде ұлы хан дегенді білдіреді. Шыңғыс хан оны әскерімен бірге Қарауын Жидун деп аталатын жерге қалдырып кеткен кезде, қытайлықтар оған осы лақап атты берген. Оның ұлы Бұғыл Гоян Үгітай қаған дәуірінде әкесінің орынбасары болған. Оған мұндай атауды Шыңғыс хан берген. Қазақ рулары жайлы басқа да ақпараттарды білгіңіз келсе, комментария жазып қалдырыңыздар ағайын. Сондай-ақ бұл видеоны басқа қандастарымызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Жүрегімде таныстым мұң тілімен, жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Руым көп солардың аттарындай, мінезім бар таулардың қатпарындай, жырым бар бабалар хаттарындай, әжімім бар бейнеттің таптарындай. Қашан қазақ атандым мен азандап, әлі күнге білмейсің, ей адамзат, адамзат есіміне береді бала жасын құлпытасты шұқыған кей азамат. Арың жылда мал керде бала белде, уайым түбі теңіз қой бара берме. Жігер керек, жыр керек, жалау керек, қайрат түгіл боп түгіл қара лелге. Бұл күнде сен мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген, көк байрақ туым бар, елім бар, жерім бар. Бұл күнде сен мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген, көк байрақ туым бар, елім бар, жерім бар. Жүрегімде таныстым мұң тілімен, жылағанда жүрегім күн тұтылып, туанғанда күлкімнен түн түрілген. Мен қазақпын, қырғыз ол туысқаным, бірге тартқан тарланның құйысқаным. Анамызда қара көз бір қыз, бәлкім бөліп берген егізге уысынамын. Мен қазақпын, бір биік белеспін, мен Европада, Азияда емеспін. Мен аралықпын жетінші материктей, бірақ барша адам мен теңіздің мен. Жүрегімде таныстым мұң тілімен, жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Руым көп солардың аттарындай, мінезім бар таулардың қатпарындай, жырым бар бабалар хаттарындай, әжімім бар бейнеттің таптарындай. Қашан қазақ атандым мен азандап, әлі күнге білмейсің, ей адамзат, адамзат есіміне береді бала жасын құлпытасты шұқыған кей азамат. Арың жылда мал керде бала белде, уайым түбі теңіз қой бара берме. Жігер керек, жыр керек, жалау керек, қайрат түгіл боп түгіл қара лелге. Бұл күнде сен мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген,